Қазақ ұлттық аграрлық университеті. Кеше, бүгін, ертең. Қазіргі жастар ертеңгі Қазақстанды басқаратын сендер үшін жасап жатырмыз. Жақсылап оқып, нағыз білім алатын болыңдар. Ауыл шаруашылығы Қазақстан экономикасының негізі болып табылады. Ауыл шаруашылығын көтермей басқа саладан шыға алмаймыз. Сондықтан сеніп отырғанымның барлығы сендерсіңдер. Кеше. Отандық аграрлық білім мен ғылымның көшбасшысы саналатын Қазақ ұлттық аграрлық университеті тағылымды тарихы бар іргелі білім шаңырағы. 85 жылдық белеске аяқ басып, заман талабына сай жаңаша бағытта даму үстіндегі бүгінгі университетіміздің іргесі сонау 1929-30 жылдары құрылған Алматы зоотехникалық мал дәрігерлік және Қазақ ауыл шаруашылығы институттары негізінде қаланған. Еліміздегі ең байырғы осы екі оқу орнының түлектері туған дала төсінде жан аямай еңбек етіп, ел дәулетімен даңқын асыруға мол үлестерін қосты. Университет тарихының беттеріне Ораз Жандосов, Әлімхан Ермеков, Мұхтар Әуезов сияқты Қазақтың біртуар азаматтарымен қатар Ләшкер Тәжібаев, Найля Базанова, Хайдар Арыстанбеков сияқты әлемдік деңгейдегі бірқатар ғылым қайраткерлерінің есімдері алтын әріптермен жазылған. Бүгін. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында екі институттың бірігуі нәтижесінде Қазақ мемлекеттік аграрлық университеті құрылды. Бұл екі ірі оқу орнының бүкіл әлеуетінің бір ортаға шоғырланып, жаңа мүмкіндіктерге жол ашылды. 2001 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Қазақ мемлекеттік аграрлық университетіне ұлттық университет мәртебесі берілді. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының вице-президенті, көрнекті ғалым, академик Тілектес Исабайұлы Есполовтың тікелей басшылығымен Қазақ ұлттық аграрлық университеті ізденістер мен тәжірибелердің сарабдал жолынан өтіп, еліміздегі білім, ғылым және өндірісті шоғырландырған бірден бір жетекші оқу ордасына айналып отыр. Беделді ғылыми мектебі, қуатты материалдық техникалық базасы, білікті ғылыми әлеуеті қалыптасқан университетте 6 ғылыми зерттеу институты, 33 зертхана, инженерлік саладағы 2 инновациялық орталық және Қазақстан-Жапон инновациялық зерттеу орталығы жұмыс істейді. Университет әлем елдерінің 300 үздік аграрлық университетін біріктіретін аграрлық жоғары білім мен ғылымның жаһандық консорциумының мүшесі. Оқу ордасында Темпус, Erasmus Mundus, Ашық терезе арқылы халықаралық тәжірибе, Болашақ, DAT және FIT сынды халықаралық ірі бағдарламалар мен жобалар жүзеге асырылуда. Сонымен қатар Еуропа, Америка, Оңтүстік Шығыс Азияның жетекші елдерімен қос дипломатиялық білім беру бағдарламалары бойынша әріптестікті дамытуда. Қазақ ұлттық аграрлық университеті оқу үдерісінде инновациялық және озық әдістерді пайдалана отырып құрамындағы агробиология және фитосанитария факультеті, технология және биоресурстар факультеті, ветеринария факультеті, орман, жер ресурстары және жеміс көкөніс шаруашылығы факультеті, гидротехнология, мелиорация және бизнес факультеті және инженерлік факультеттерінде аграрлық білім мен ғылымды тереңдету бағытында оқу үрдісі заман талабына сай жүргізіліп келеді. Ұлттық Қазагро холдингімен бірлесе отырып, құрамына ірі ұлтаралық компаниялар, 400-ден астам ауыл шаруашылық тауар өндірушілері, аймақтық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар, ұлттық компаниялар, ғылыми зерттеу институттары енген агро-даму аграрлық ғылыми өндірістік консорциумы құрылды. Бұл университет ғалымдары мен докторанттарының ғылымдағы нәтижелерін өндіріске енгізуге игі ықпал етіп отыр. Агроуниверситет оқу өндірістік шаруашылық базасында агротехнопарк оқу ғылыми инновациялық орталығы құрылуда. Оның негізгі мақсаты агротехнологияларды коммерцияландыру болып табылады. Агротехнопаркте көрмелік павильоны бар экстеншн орталығы, сонымен қатар онлайн режимінде оқытуға мүмкіндік беретін ақпараттық консультациялық білім беру, тренингтік және басқа да орталықтар ашу жоспарлануда. Агротехнопарктің өндірістік технологиялық кешеніне оқу эксперименттік атыздар, астық, көкөніс және жеміс-жидек өңдеу цехы, астық пен көкөніс қоймалары, бизнес инкубаторына мал шаруашылық кешені, оқу және өндірістік жылыжайлар, тоған шаруашылығы, құс фермасы, омарта, ауыл шаруашылық техникаларына арналған сынақ зертханасы, жобалық конструкциялық және ландшафтық жобалық бюро, сонымен бірге электрондық тауарлық биржаға арналған оқыту полигон енеді.
университетте білім алушы жастардың әрқайсысы қасиетті ауылдан өркен жайып, алдарына үлкен мақсаттар қойып, ел болашағына қызмет етуге дайын тұрған бір-бір маман иесі. Университет жастарға заманауи білім беріп қана қоймай, олардың ұлттық құндылықтарымыздан ажырамауына бар мүмкіндіктер жасауда. Студенттермен әлеуметтік тәрбиелік жұмыстарын 2004 жылы құрылған Олжас Сүлейменов атындағы әлеуметтік гуманитарлық білім беру және тәрбие институты үйлестіріп отырады. Университет студенттері тек білім мен ғылым, өндірісте ғана емес, өнер әлемінде де өзіндік қолтаңбасымен танылып келеді. Сондай өнерлі жастардың басын біріктіріп, олардың талантын ұштайтын мәдениеттану кафедрасының құрамында сан алуан үйірмелер бар. Бұл үйірмелер мен шығармашылық ұжымдар студент жастардың өзіндік дербес өсуімен өзін-өзі шығармашылық тұрғыдан жетілдіруіне, олардың коммуникативтік мәдениетінің қалыптасуына ықпал етіп, университет көлемінде өтетін концерттер мен әртүрлі кештердің ұйымдастырылуына ұйытқы болады. Жоғарғы оқу орны Қазақстан Республикасында агроөндірістік кешенді индустриалды инновациялық дамытудың мемлекеттік бағдарламасын орындауға үлкен үлес қосып келеді. Бүгінгі таңда университет өзінің даму жолындағы тарихи кезеңін басынан кешіріп отыр. Ол ең алдымен университеттің ұлттық зерттеу университетіне трансформациялануы. Осы мақсатта көптеген жобалардың стратегиялық қоржыны жасалып, инновациялық жобалардың деректер банкі қалыптастырылуда. Білім беру, ғылым мен өндіріс интеграциясы жүзеге асырылуда, технологиялар мен жабдықтар трансфері дамытылып келеді. Инновациялық заманауи технологияларды игерген, жаңаша ойлайтын білімді де еңбекқор жастар ел болашағы. Университетіміздің бүгінгі күні, ырысы мен ынтымағы жарасқан ұжымның қазіргі тыныс-тіршілігі еліміздің берекелі болашағына ұмтылу және сол жарқын келешекке деген нық сенімнен тұрады.